ulduruk шығаруды бастаймыз. Сол кездері аналық, аталық балықтарды алып келемізді. Сөйтіп осында 10-15 аталық балықты саламыз уколмен. Сосын аналық балықты саламыз да. Сөйтемізді бір суткадан кейін уылдырын аламыз. Сөйтіп оны еркектің ұрығымен шағылыстырамыз. Сөйтіп тұрып міне вейс деген аппарат бар. Мынаған бір 300 грамм, 500 граммнан уылдырығын саламыз. Мына аппараттар. 2,5 суткада шығады да. Мына жерде ящик болады міне, мынадан түседі. Міне ящик бар. Мынаның ішінде сита болады да міне. Мына, мынада сита тұрады. Ситаның ішіне түседі ана жерден не? Сөйтеді де одан мынаның ішінде жиналады ғой. Оны алады да мына аппарат ЭВЛ деген бар да. Мынада 2,5 сутка тұрады және. Ол ячейка не? Содан кейін мальковый пұртқа салынады да. Мальковыйда 15 күн тұрады. Одан аламыз да, воросной деген пұрттар бар, сояққа саламыз да. Сөйтіп күзге дейін бағамыз 10-15-20 граммға дейін. 25 грамм болады, 30 грамм болады. Соны күздің күні мына ішік көлдері бар біздің. Бейлі көл дейді, ақ көл дейді, тас көл дейді, Сингірбай дейді. Ішік көлдерге береміз. Ол сонымен бірге жаңағы Алматы облысында Балқаш көлдері бар. Қарағанды облысында сояққа жібереміз. Одан Түркістан облысына Шардарадан келеді. Шардараға жібереміз. Жаңағы көлдерге, ішік көлдерге. Одан кейін мемлекеттік тапсырысқа да араласамыз. Жаңағы Есілге жібереміз, Астанадағы Есіл өзеніне. Одан Қарағандыдағы Балқашқа, Түркістан облысындағы жаңағы Шардара көлдеріне мемлекеттік тапсырыспен.